Ел тарихындағы елеулі оқиға референдумға 10 күн қалды. Мемлекеттің қоғамдық саяси өміріне халықтың белсенді араласуына мүмкіндік беретін конституциялық реформаларға қатысты қазақстандықтардың пікірі қандай, тыңдап көрейік. 5-ші маусым күні өтетін референдум мен ойымша жаңа Қазақстанды құруға бағытталған маңызды қадамдардың бірі деп ойлаймын. Барлығымыз білеміз, қаңтар оқиғасынан кейін ел бір дүрлікті. Соның нәтижесінен кейін біраз өзгерістер болды. Ел президентіміз тек сөзін емес, істің адам екендігіне қазір халықтың көзі жетіп жатыр десем де болады. Енді халықтың үніне, олардың қалауына құлақ түргеннен кейін президентіміз біз жауапкершілікпен қарап, ертеңгі болатын 5-ші маусым күні өтетін референдумға бір ауыздан атсалысып дауыс беру керек біз деп санаймын. Екінші естіген мен депутатты біз сайлаймыз. Сосын мен естіген депутаттар өзі мойнына алған жаңағы программасын орындайды екен. Не орындалмаса ол автоматически алып тастанады екен. Мен естігенім. Мен барым. Президенттің билік кезінде парламент бипартияны басқармауы, партияда болмауы, сол сияқты әкімдердің де бұл өте жаңағы елдегі демократияға, демократияның дамуына мүмкіндік береді. Елдегі саяси плюрализм одан сайын дамып, елдегі жаңағы басқа да партиялардың дамуына, басқа да партиялардың билікке өтуіне үлкен септігін тигізеді деген ойдамыз. Билікке ие болу үшін халықтың қолында бір нәрсе болу керек. Ал жер бұл мемлекеттіліктің, байлықтың негізгі тірегі. Сондықтан жердің, оның қойнауындағы байлықтардың қожасы халық екендігі анық айтылғандығы бұл қарапайым халықтың көкейіне үлкен сенім ұялатады. Конституцияға енгізіліп жатқан осы өзгерістерден үлкен үміт күтемін.